Әулиенің аруағына ғибадат жасалды. Петропавлдың Вознесен кафедралдық шіркеуіне белгілі әулие емші Пантелеймонның сүйегі жеткізілді. Православ дінін ұстанған жұртшылық үшін құнды жадыгерге тағзым етуге жерлестеріміз көптеп жиналды. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Әулиенің сүйегі арнайы Алматы қаласынан әкелініпті. Христиан дініне табынушы қала тұрғындары оны храмның алдынан күтіп алып, ішке кіргізді. 3-ші ғасырда туылған Әулиежан халықты қорғаушы дәрігер ретінде танымал болған. По благословению главы митрополитчего. Христиан дінінің ең жоғарғы басшысы Александрдың ұйымдастыруымен әулие Пантелеймонның сүйегін әкеліп отырмыз. Белгілі қолдаушы тарихта сарбаздардың жебеушісі, әрі дәрігер, емші болды деген деректер қалған. Шіркеуге қала тұрғындары келіп әулиенің сүйегіне сыйынуда. Оның топырағы денсаулыққа шипа болады. Әрі туған туысқандарының амандығы үшін ниет етуге жарайды. Қасиетті әулие Пантелеймонның сүйегіне бас иіп табынуға келгендердің қатары қалың. Олар дұғаға қосылып ниет етті. Әулиенің сүйегі Петропавлда 2 күн аялдағаннан кейін қайта Алматыға жөнелтілді. Байболат Құлтанов, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.